Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар, достар? Бүгін бізде уже 5-ші бөлім, достар. Ойласаңыздар, бүгін біз алдыңғы бөлімде біз не істедік? Алмаз таптық. Жаңа досыммен общение пешение істеген болатын. Ана досым тұр ғой менің. Не істеп отыр екен ол? Достар, мен оның жағдайын біліп қайтайын. Так, досым, қайдасың? Қазір баратырмын саған. Досым, тамақ бер. Тамақ бер. Ойбай. Уф, рахмет. Қан тойдырғайын, рахмет саған, Жако. Ебай, скиніне не болған, е? Тамақ ішпегенсің ба? Бүйтіп көрінші екен. Вай-вай, вообще көрінбейсің ғой, Жако. Жако, менде бір идея бар. Давай, бұл бөлімде біз екеуміз сұрақ береміз. Қандай дейсің ба? Бұл бөлімде екеуміздің үйіміз сәл алыстау, білесің. Сол үшін екеуміз тез шығуымыз үшін баспалдақ и көпір жасасақ қалай бұл бөлімде? Я дейді. Мә, сен қазақша біледі екенсің ғой? Жако? Білесің ба не? Ева, болды онда, кетіп постройкамызды бастайық. Ағаш алып келейік, Жако. Достар, біз енді ағаш жинап алдық. Жако 2 ағаш жинады, иә, Жако? Мен 2 стак ағаш жинадым. Сөйтіп біз оның бәрін ағашқа дупқа айналдырып алдық. Сосын барып біз енді көпір мен тез барудың жолын жасайтын боламыз. Кеттік па, Жако? Жако, мықты біздің Жако. Профессионал ғой. Достар, біз бастап кеттік құрылысты. Достар, біз көрдіңіздер ма? Уже көпірді жасадық. Енді біз менің үйіме қарай шығатын баспалдақты жасаймыз. Я, Жако? Жако, бері кел. Жако, я? Болды, кет. Мен как біраз баспалдақ алып алайын ба? Жако? Тағы бір стак алып алайын, я? Жако, Жако, сен бар ғой, давай біз бүйтіп барып, бүйтіп біздің үйге тікелей соғайық, давай ма? Давай мен арт жақтан қойып отырайын, сен немен қойып отыр, я ма? Молодец, Жако, әдемі жұмыс істеп жатыр. Ох, қиналып қалдым, Жако. Достар, сіздер бір нәрсе байқадыңыздар ма? Біз Жако екеуміз көпір соқтық. Міне, Жаконың үйінен менің үйіме дейін. Көресіздер ме? Осындай күшті текпешек. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Міне, Жаконың үйіне осылай келіп жетеміз, достар. Енді Жаконың үйіне келуге қиналмаймыз, достар. Хоп, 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 хоп. Жако, енді істейміз, жатам. Ассалаумағалейкум, достар. Десеңдер, қайтадан аман сатсаңдар, достар. Қазір біз, білесіңдер ма, біз мына көпірді әдемілеп тұрып істеп қойған болатынбыз. Жако, қайдасың? Бейшара. Жако. Балық аулайды, бұның хоббиі балық аулау, достар. Мен білем, бұл қашан келсем осындай не балық аулап отырады. Жако, Жако, маған қарашы. О, балық ұстап алды деймін. Жако, мә саған подарок, бағана суда жоғалтып алдың ғой. Мә, подарок саған, Жако. Рахмет дейсің ба? Е, рахметің ба не? Дейсің, ә? Жако, Жако. Жотам, бүгінгі видео қызықты болды ма? Каналға подписчиктер смело лайктарын басып, комментарий жазып, тіркеліп кетсін ба? Достар, осы Жако екеуміздің выживаниямыз ұнай ма сіздерге? Ұнаса, смело лайктанды басып, каналға тіркеліп, «Жако топ, Жако топ, Жако красавчик» деп жазып кетіңдер, достар. Ендеше, достар, сау болыңдар.